тар орын. Кішкене кезімнен тар жерлерді, тар орындарда санатпайтын едім. Тар көшеге тап бола қалсам, өз-өзімнен қысылып, тезірек өтіп кетуге асығатынмын. Ауа жетпей қалатындай болып тышырынатын сол тар орынға бүгін еріксіз кіруге мәжбүр болып отырмын. Мені ақматамен ұрып, ұзын табытқа салыпты. Көзім жұмулы болса да, маңайымдағылардың даусын анық естудемін, байғұс. Жастай кетті-ау. Алда бітіретін талай істері, көрер қызығы көбеді, деп мүсіркеп жатыр. Шынымен де көп жұмыстарым бітпей қалды ғой. Балама қос қабатты үй, әйеліме шетелдік машине. Үйді жиһазға толтырсам деген ойым, жаңа фирма ашып, ақшаны күреп табам деген жоспарым, бәрі де жартылай бітпей қалды. Бірден тосыннан естілген, болды, бәрі де өтті, кетті деген дауыстан құлағым шыңылдап қоя берді. Ішімнен, шіркін, әлі өтпегенде ғой дедім. Тәп-тәуір көлік айдаушы едім. Қалай ғана қазаға ұшырадым екен. Бірте-бірте не болғанын есіме түсіріп жатқанда, достарымның табыттың есігін жаппақ болып, ыңғайландырғанын байқадым. Енді бір сәтте, табыттың саңылауынан ішке қойылған күн сәулесінен басқа айналам тас қараңғы түнекке бөленді. Қанша тыпырламақ болып, барынша айғайлағым келгенмен, мұнымнан түк те шықпады. Қатты қорқандықтан ештеңені де ойлай алар емеспін. Аздан кейін табытты қартып, жайлап қана бір жаққа апара жатқандарын сездім. Дәл осы кезде жайлап жаңбыр себеле бастады. Сірә, жаназамды шығару үшін мені мешітке апара жатыр-ау деймін. Мешіт демекші, есіме түскенін қараш. Тіршілігімде үйімнің маңында тұрған мешітке аяқ аттап көрмеппін. 50 жасқа толғанда барлық нашар әдеттерімді тастаймын. Әрі намазды да сол жерде оқып, жақсы адам болармын деп ойлаушы едім. Құлағымның түбінен бағанағы дауыс қайта естілді. Болды. Бәрі де өтті. Кетті. Жаназа намазым оқылып біткеннен кейін, иман сол жерге жиналғандарда менің қандай адам болғанымды сұрады. Іштерінен біраз адамның үндемегенін де сезіп жатырмын. Мен оларға кезінде жамандық істеген едім. Ойпырмай. Аяғасынан осы бір апатқа ұшырамағанда бәрі мен қайта досты сарым едім. Мешіттегі жұмыс біткеннен кейін мені иыққа көтеріп, ырғала қайта жолға түстік. Жаңбыр құйып кеткендіктен табыттан сорғалаған тамшылардан кебінім суға малшынды. Мен бірақ сонда да достарымның әңгімесінен құлақ алар емеспін. Олардың кейбіреуі доллар құнының төмендеп жоғарылағанына қызы кеңірдек болып айтып жатса, енді біреулері теледидардан көрген кешегі әзілсымақ тамашаны әңгімелеп келеді. Алдыңғы жақтан біреу екіншісінің құлағына жер хабар бермесін. Марқұмның дәл бүгін өле қалғанын қарашы, қазылған моласына жеткен шақ малмандай су болдық деп сыбырлады. Мен шалыс естіген болармын деп өз-өзімді жұбата бердім. Әйтпесе, кезінде осы достарымның той домалақ, қызықтарында көмектесіп менен көп жүгірген кім бар еді? Молаға да жеттік ау деймін. Мені жерге түсірді. Әлсіз, жеңіл денемді табыттан алып, біраз су толып қалған шұңғырға байлап қойысты. Ұзыннан ұзын жатқан күйімде маңайыма көз салдым. О, тоба. Қабір деген осы емес пе? Осы уақытқа дейін қабір жайлы қалай түк ойламағанмын. Достарым болса, мені тезірек көміп кетуге асығып жатқандай. Көзге түртсе көргісіз қараңғыда қалған мен, шарасыз күйде. Иә, Алла тағала. Барсымды. Бүкіл пендешілік қылықтарымды түзетерлік тағы да бір мүмкіндік берші деп жалына бастадым. Таныс бірін тағы да қайталанды. Болды. Өтті. Бәрі бітті. Үстіме күрекпен лақтырылған топырақ дауысы күн күркіріне ұласқандай. Ақырғы рет тыпырлап барып, ышқына оянып кеттім. Тұла бойым қара терге малшынып қатты терлеппін. Өз үйімде, өз төсегімде тып-тынышақ, аман есен жатыр екенмін. Тек қана көрші бөлмеде тұратын дәрігер досым қасында отыр. Маңдайым тұстап көріп, болды, бітті. Аман есенсің. Еш ауруым жоқ деді. Атып тұр келдім. Қатты терден төсегімде су болып кетіпті. Далада найзағай күркіреп, жаңбыр құйып тұр екен. Өзімнің тірі екендігіме әбден көзім жеткеннен кейін, «Я Аллах тағала» дедім ішімнен. Маған түзелу үшін тағы да бір мүмкіндік бергенің үшін мыңда бір шүкір. Бұл мүмкіндікті енді жібермеспін дедім. Автор Әлібек. Оқыған Эльдар Әленов. Достар,
Біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.